Бүгін кино аламы, кино қомшылық үшін қош самалық. Біріншісі қырғыз киносының түптілгені 80 жыл болса, белгілі кино режиссер қырғыз сірінің ел артисті Болат Шамшиевтің да 80 жылдық марекесі. Егер ұлы инсан тері болғанда филармонияда өткерілген жоғырқы денгелдегі ішчарағы өзі қатышып, кино таласындағы шығармашылық жолында қызықты күндерін ескер отырмақ. Бір оғаның қырғыз маданет үшін таштап кеткен ұлы мұрасы, керемет кинолары келген қонықтырға тартуланды. Мектеп құрып топыдың келечекке жолды салып бергенбіз. 60-70 жылдардағы қырғыз шедевр кинолары дүниені дөңгелетіп тұрса, олардың қатарын Болат Шамшиевтің да тасмалары толықтап тұршы. Дердің кино тартуда ине түйіне шейін түсіндіріп, қайра-қайра жеткіре тартуыны адат қылған режиссер көптеген таланттарды өстірді. Нешендеген актер актрисалар тәрбиелады. Бүгінгі күнде олардың көпшілігі белгілі инсандар, ел артистері, еңбек сіңірген өнер адамдары. Бір ұшырда аға қатары, мұғалім, ұстат қатары Шамшиевтің көп нәрсені үйрендім деген қырғыз ел артисі Чоро Думанаев, аның адамдық бейнесіне сарасеп салсақ, ұлы инсан қатары айта аларын белгілейді. Әрбір қарманын өзі ойнап шығады кен. Ішінен анан актерлардан ошол өзі ойнағандай қылып тұрып, ошоға жеткіріп тұрып, сөзіменен анан тартады кен. Көп барысы ойлачусы жаман езмекші кен. Кешкелі дубль деп көрсе, ошол иінде жеткірмейінше езет екен. Ошондай мұғалім аға болшы. Мынаның оқушылары алды, ел әртісі болды. Арты мына тиги эмгек сиңирген әртісі болды. Шылып жақсы сабақ алышты да. Ошондуктан Болот байке биздин жүрөгүбүздө түбөлүк калат. Бир чөйрөдө иштеп, бир учурда жубайы болгон Айтурган Темирова, үй бүлөдө жолдош, ата катары эле жароокер, көрөгөч инсан болбой, кино жаатында да даанышман режиссер болчу деп билет. Анын өзү өтсө да артында опултоодой мурасы эмгеги калды. Эл эч качан Шамшиевди унутпайт деген актриса анын кино жаатына нечендеген таланттуу инсандарды тарбиялап, элге таанытып, жылдызын жандырганын белгилейт. Мен анын жубайы болдум. Бир топ көп жыл бирге жашаганбыз. Ошо жубайы болгонума, анын музасы болгонума аябай сыймыктанам. Анткени Шамшиев болбосо, мүмкүн мен актриса болбой калышым мүмкүн эле. Ал мени актриса катары да ачты. Мени деле эмес, ошол эле Чокморовду, ошол эле Кутманалиевдерди, бир топ артисттерди артист кылып ачты. Қош самалықты белгілеп жатқан кино тармағы үшін бүгінгі майрам ұнатылғыс. Анткени 80 жылдық мерекені алқағанда бір қанша мемлекеттерде қырғыз киноларының жұмалығы өткерілген. Бір ұшырда қырғыз кереметтері жаралып, замандың оғыш қиыш ұшырында кино тармағы көңіл сыртында қалып, маданият ақсап қалғаны жашырын емес. Соңғы жылдарда жаш режиссерлер өз әрекетімен көптеген тасмалар тартып, арғандай сынақтарға қатысып жатқаны көңіл жылдарлы көрініш. Қош майрамды белгілеп жатқан киночылар туралы маданият министрі Азамат Жаманғұлов Шамшиевтің екінші өмірі кино аламының алдыға жылышы туралы жақсы пікірін білдірді. Болот Түлөнович артында абдан чоң мурасты калтырып кетти. Бул уникалдуу режиссер катары, уникалдуу кино жаратуучу катары, уникалдуу сценарист катары көптөгөн чыгармаларды жаратып кеткен киноларды тартып, бизге белгилүү кыргыз кереметинин белгилүү кинолорунун көбү Болот Шамшиевке тиешелүү. Бирок андан тышкары башка көптөгөн залкар режиссерлорубуз дагы бар. Алардын дагы кинолорун биз быйыл даңазалап атабыз, анткени 80 жылдык. Кыргыз маданияты, анын ичинде кыргыз киносу мамлекеттин маанайын карап отура бербей, алдыга жылуу кино тартуу, жаңычылдыкты киргизүү менен алектиги кубанычтуу жаңылык. Изденүү анын артында кыска метраждуу тасмаларды тартуу менен кыргыз маданиятын, адабиятын, тарыхын, табияты кооз жаратылышын жайылтып жатканын талашсыз. Мындан улам дагы да кыргыз кереметтери чараларынан үмүт чоң. Шекер Сатыбалдиев, Алтынбек Сакиев, Ньют ТВ.